облыстық мәдениет тілдерді дамыту және архивистік басқармасының ертіс мәдениеті ресми парақшасында біз өздеріңізбен әдеттегідей жұма күні қайтадан жүздесіп отырмыз. Біздің тақырыбымыз белгілі: мемлекеттік тілдің көсегесін көгерту, қазақ тілінің қолданыс аясын кеңейту мақсатындағы бүгінгі біздің жүздесуімізге мәртебелі мейманымыз, құрметті қонағымыз келіп отыр. Ұзақ жылдар бойы осы тіл саласында қызмет еткен, бізде көп жылдар бойы тіл басқармасын басқарған еңбек ардагері, құрметті жан, айтулы азаматша деп айтсақ болады, Османова Сәуле Қабдыжапарқызы арнайы келіп отыр. Ең алдымен осы облыстық кітапханаға алтын уақытыңызды бөліп, біздің жүздесуімізге келгеніңізге көптен көп рахмет айтамын. Енді өзіңіз мынау мемлекеттік жұмыста, мемлекеттік қызметте осы тіл мәселесі бойынша көптеген жылдар еселі еңбек еттіңіз. Жалпы өзіңіздің азамат ретінде біздің қазіргі қоғамдағы қазақ тілінің қолданыс аясына көңіліңіз тола ма? Әңгімені осыдан бастасақ. Мемлекеттік тіл саясаты міне осы бүгінгі дейін 3 мемлекеттік бағдарлама шеңберінде атқарылып келеді. 2001-2010 бағдарлама қолдануға басталғанда 2004 жылы барлық өңірлерде тілдерді дамыту басқармалары ашылған болатын. Сол 2004 жылдан бері қарай қарасақ, көп жұмыс атқарылды. Енді атап өтсек, осы көрнекі ақпараттың өзінде, іс жүргізудің өзінде 4-3% деңгейде болды. Бүгінгі күн 100%-ға жетіп отқанымыз, ол іс жүргізуді, көрнекі ақпарат 70%-дан асты, заңға сәйкес болып тұр, тіл туралы заңның 21-ші бабына. Енді ономастика мәселесін алсақ, соңғы 5 жылда алатын болсақ, 600-ден астам көше, 2 аудан, 216 елді мекен атаулары сондай өзгерістер болды. Енді тіл саясаты бүгінде өте күрделі мәселе. Өз басым, менің қанағаттанбай отырғаным, тіліміз, мемлекеттік тіл өз қоғамда өз мәртебесін алмай отырғаны, өзіміздің қазақ халқының қазақ тілінде сөйлемеуі. Орта болмай тіл дамымайды. Орта болу үшін өзіміз өзара қазақтан қазақша сөйлесу керек. Оны бірнеше жыл бұрын өзінің жолдауында елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев айтып өткен. Енді бүгінгі күн менің үмітім астында өсіп келе жатқан ұрпаққа, мектепте, қазақ мектептерінде оқып жатқан балалардың, балабақшада тәрбиеленіп жатқан балалар сол буын өсіп, біздің қоғамда орта пайда болып, қазақ тілі әрі дамиды. Бүгінгі күн не айтайық, қазақ тілінің деңгейі біз көңіліміз толмай тұрғаны, мына өзара сөйлемеу бірінші, екінші орта білім алу, аралас мектептер көп. Сол аралас мектептерді қазақтандыру жұмыстары жүйелі түрде жүргізілу керек. Аралас мектеп басым бөлігі аралас мектеп болып тұр, оның орыс тілді мектеп деп айтуға болады. Неге десеңіз, балалар өзара сыртқа шығып тек орыс тілінде сөйлейді, тек қана дәрісте қазақ тілінде мұғалімдермен ғана қарым-қатынаста болады. Сол себептен жалпы 2016 жылы облыс әкімі бір тапсырма берген болатын. Барлық балабақшалар тек қазақ тілінде ашылуы мүмкін, және орыс мектептерінде қазақ топтары ашу. Сол жұмыс сол кезде 16 жылы қолға алынған. Бүгінгі күнге біртіндеп топтар ашылып жатыр. Ал енді жалпы балабақшалар басым бөлігі қазақша болғанда, қазақ мектептерінің санын көбейту керек. Неге десеңіз, бізде бүгін 8 балаларды қаласына алған 8 қазақ тілінде білім беретін мектептер бар. Ол қоғам деген ол біздің астынан өсіп жатқан буын ғой, келешектегі буынымыз. Ал бүгінгі буынды алатын болсақ, көп ара айтатындары, біз орысша оқыдық, біз қазақ тілімізге сабақ болған жоқ деген сондай пікірлер.
алдымызда үлкен мереке тәуелсіздігіміздің 30 жылдығы. Сол 30 жылдықта бала дүниеге келіп, мектеп бітіріп, институтты аяқтап, отбасы құрып, орда бұзатын жасқа келіп отыр, солай жасқа келіп отырса да, бүгінгі күн көп, әлі алдында шешілетін мәселелер көп. Енді жуырда айдың 5-інде, осы жуырда бір жұмадан бұрын Түркістан қаласында қазақ тілі қоғамының үлкен құрылтайы болды. Сол құрылтайда мен естігенім, әр өңірде тіл комиссиялары құрылатын болды. Сол тіл комиссиясына бір құзыреттілікті берген деп тұр. Не істейді олар? Олар енді мына көрнекілікті, содан кейін тілдің ары қарай ешқандай бөгет жасамайтын басшылардың да қазақ тіліне деген бет бұруы, осы қазақ тілінің сондай бір әрі қарай дамып кетуіне бір үлес қосатындай бір сондай комиссияны сол ойлаймын. Енді сол комиссияға бір өзім ұсыныс жасадым. Сондай комиссия әр өңірден, тек қана Нұр-Сұлтан қаласының өкілдері емес, ғалымдар емес, ал әр өңірден бір тіл жанашыры болған дұрыс деп. Біздің енді облыстың ахуалын біздің өзіміздің тұрғындар ғана біледі. Былай да айтсақ, енді көп жұмыс жасалған. Бүгінгі күн кезінде көрнекі ақпаратты 4% деп айтып жатырмыз енді. Жалпы бірінші неке сарайы. Сол кезде бірінші қазақша атауын біз берген болатынбыз басқарма. 2006-2007 жылы. Енді бүгін көрсек, көп мекемелердің атаулары, сосын жеке кәсіпкерлер, сол тек қазақша атауын беріп жатыр. Ол да енді алдымызда тұрған үлкен бір мәселе, бұл латын қарпіне көшу. Енді бүгінгі жоспармен 2023 жылға шегеріліп отыр. Ереже бекітілгеннен кейін осы жұмыс атқарылатын болады. Сол кезде әліпби қолға тигеннен кейін көп жұмыс атқарылады, сонда бір проблема шешіліп қалатын болып тұр. Бұл көрнекі ақпарат. Көрнекі ақпарат. Бәрекелді, сөзіңіз аузыңызда, енді латын қарпі деп жатырмыз ғой. Бұл енді тек мектептерде мәселен тек қазақ тілінде оқитын балаларға ғана қатысты ғой, ал орыс тілінде оқитындар бұрынғы жазуда қала береді. Бүгінгіден сондай бір мәселе болып тұр, ал мен оны келіспеймін. Жалпы Қазақстанда барлық салада, барлық оқу орындарында қазақ орыс болмай латын қарпіне көшуіміз керек. Біз тек қана қазақ сыныптарына латынды бөлмеуіміз керек. Әрине, біз енді орыс сыныптарында қазақ тілін әліпбимен бастауымыз керек. Ол бір қоғам болғасын, бір ел болғаннан кейін барлық жерде. Қазірдің өзінде бір ғана қарппен күнелтіп жатқан жоқпыз біз, киелі қарпымен. Сондықтан енді барлығы жаппай ауысқаны дұрыс шығар. Әрине дұрыс болады. Төреғали Мұзафарқызы, енді жаңа аралас мектептердің жай-күйі туралы айтып қалдыңыз. Жалпы біздің өңірде шынында аралас мектептердің мәселесі бар, енді ол жасырын емес. Бірақ былтырғы жылдар осы Әлімбаев атындағы мектеп ашылған кезде де бірыңғай қазақша болсын деп бір бастама көтердік. Сол кезде жаңағы мектептегі қазақ сыныбына баратын балалардың саны жетпеді. Содан кейін ол аралас мектепке айналып ашылғанын да білеміз. Енді сол сыныптардың қазір мәселен аралас мектептердегі сыныптарға барып қарайтын болсаңыз, жаңағы 10 баланың 7-8-і қазақ. Ал осыны қалай ретке келтірсек, жаңа балабақша деп жатсыз. Менің өзімнің жеке бір таныстарым бар. Баламды қазақ балабақшасына беріп едім. Білмеймін, өзімізге аса бір ұнаңқырамады. Енді мектепке барғанда орысшаға береміз ау дейін деген бір пікірлерді де естіп көңілім кішкене күпті болып қалған. Осының қалай алдын алсақ? Басым бөлігі ата-аналар осылай ойлайды. Ал енді бірінші насихаттау жұмысты ата-аналар арасында қоғам болып, тек қана білім басқармасы емес, білім саласындағы қызметкерлер емес, жалпы қоғаммен насихаттау жұмысты жүргізуіміз керек. Ата-аналарға түсіндіруіміз керек, балалардың келешегі болашағы қазақ тілінде. Біздің басқа, біз айтамыз ғой, осы біздің елімізде
жүзге жуық этнос өкілдері бар, ассамблеямыз бар деп біреу мақтанады. Мен өзім ойым, осы ұлттардың өздерінің елдері бар, өздерінің тілдері бар, өз жұрттары бар. Біз бүгінгі жағдайда алатын болсақ, біз Қазақстаннан не кететін жеріміз жоқ, не баратын жеріміз жоқ. Осы жерде балаларымызды өсіріп, осы жерде жеткізіп, қазақ қоғамына, қазақ еліне қызмет етуге сондай бүгіннен бастап насихат жұмыстары жүргізу керек. Енді қазіргі тенденция деген бар, жастарымыз шетелге кетіп көреді. Соның алдын қалай алу керек деп, соны ойлану керек. Жастарды өзіміздің елімізде қалдыру мәселесін бүгін қадам бақылау алу керек. Ол үшін не істеу керек? Ол үшін жастарға жағдай жасау керек. Гранттарды көбейту, оқудың төлем ақысын өсіру жылдан жоқ, төмендету. Содан кейін жатақханалармен қамту, сондай мәселелерді. Енді Ресейге кеткен көп менің таныстарымның балалары, олардың айтатындары барғаннан кейін жатақхана тегін. Содан кейін гранттар Қазақстаннан болса да, олар гранттармен көріп жатыр. Сондай жағдай жасалғаннан кейін біздің қазіргі қоғамда көп ата-аналардың осындай миллиондармен ақша төлеп балаларды оқытуға шамасы жоқ. Сол себептен бүгін біз сол жағдайды жастарға жасамасақ, ертең күн кеш болады. Біздің кетіп жатқан студенттер, Ресейде оқып жатқан, Ресейде басқа елдерде оқып жатқан студенттеріміздің шамасымен елге қайтудары аз. Көбі сол елде қалып жұмыс атқарады. Сол елдің тілін үйренеді. Қазір ағылшын тілін үйренгендер басым бөлігі қазақ тілін үйренгеннен көп. Неге десеңіз, болашақтарын ойлап отыр. Қажеттілік. Өзіміздің бір 3-4 жас жігіт кетіп қалды Америкаға, содан сұрағанда айтады, біздің болашағымыз жоқ Қазақстанда. Сондай сөзді естуге жүрегіме тиеді. Біздің болашағымызға біздің жастарымыз сенбей тұр. Сол себептен өзіміздің тілімізді, басқа тілдің бәрін өз тілімді құрмет етіп, бірінші өзіміздің қазақ тілімізді үйреніп, содан кейін қай тілде сөйлесе де өз еркімен сөйлей береді жастар. Ал бүгін мен қазір қолдайтыным, өте осы көп жылдар қолдап жүргенім, көші-қон мәселесін үкіметтің сол жолдарын қолдап отырмын. Әрбір келген отбасы, осы Өзбекстаннан ба, Монғолиядан ба, Қытайдан келсе, ол бізге қазақ келіп жатыр. Өзіміздің қазағымыз тілмен келіп жатыр, қазақ тілі келіп жатыр. Сол себептен қазірдің өзіне келген қандастарымызға біз құрмет көрсетуіміз керек, оларды қолдауымыз керек, білмегендерін үйретуіміз керек. Сол себептен осы мына Успен ауданының өзіне бір 2 ауылы көп сондай көшіп келген. Одан келгендері Монғолиядан, Өзбекстаннан, Қытайдан да бар. Қытайдан да бар. Солардың енді сол жақта тұратын туыстарымен арасында біліп отырам, қандай ұйымшыл, бәрі ән айтатын, домбыра шертетін, салт дәстүрімізді сақтайтын, нанның өзін неде пісіретінін де өзіміздің қазақи салттарымызбен, дәстүрлермен мықты сақтайтын сондай бір не келіп жатыр. Соның үстіне тіл, балалары қазақша сөйлеп, мектептің, жабылам деп тұрған мектептің Қаратай ауылында 100-ден астам бала мектепке барып, қайтадан жандандырып жатыр. Және екінші бағдарлама серпін бағдарламасы. Серпін бағдарламаның көп бір пайдалы жақтары бар. Мен ойымша, осы неше 100-ден астам балаларды білім беріп, біздің оңтүстіктен келген балаларға, соның бір 10% біздің елімізде қалып, тұрмыс құрса, жұмыс жасаса, ол да біздің ортаның қазақ тілманына солай бір септігі тиеді. Оңтүстіктен келіп осында қалып қойған балалар көп қой. Сол жақтың бір несі, минусы, ол балалар осы институтты тәмамдап, қалай дегенде пәтер мәселесі шешілмей, одан мәжбүр болып өз елдеріне қайтадан. Сол себептен біздің енді елімізде сондай бір бағдарлама болса, бір 10 қабатты бір ғимарат салып, сол серпін берген балаларға
отау құрғанда көмектесіп бір 5 жылдық болса да сондай бір бағдарлама керек. Олар тек қана оқыту емес, үкіметтің ақшасын бөліп оқытқаннан кейін оларды алып қалу, осы солтүстік өңірлерінде сақтап қалу жұмыстары жүргізілу керек. Бәрекелді. Енді өзіңіз ұзақ жылдар бойы тіл басқармасын басқардыңыз, тәжірибелі мамансыз, білікті басшы бола білдіңіз. Енді қазір құрметті демалысқа шыққаныңызға енді аз ғана уақыт болса да, бірақ соның барлығына бір сырттан қарап бір үлгерген де шығарсыз бәлкім. Енді бір алдыңғы толқын ағалардың қатарынан өзіңіз кейінгілерге қандай бір ұсыныстар айтар едіңіз? Осы тілдің осындай мәселелері бар, және оның жаңа алға жылжыту тетіктері мынандай деген секілді ұсыныстарыңыз болса айтып берсеңіз. Жуырда теледидарда бір бағдарлама болды. Біздің өңірдің этнос өкілдері Марина Сахар өзіміз өсіріп жеткізген лодочников, сосын қазір Астанада үлкен жұмысқа барып бастап атқан Элина Паулиніміз бар, Максим Спаткайымыз бар. Солардың бәрі біздің өңірден тіл өзіміздің қолымызда. Бәрі біздің конкурстардан, біздің қолымыздан тіл үйреніп, сондай үлкен жетістіктерге жетіп, бүгінгі күн одан отырып біздің елге сондай бір ұран жасап отыр. Қазақ тілінде сөйлеңдер, қазақ тілінде үйреніңдер. Бұл менің кішкене намысыма тиеді. Содан кейін жуырда Асыл Осман апайымыз үлкен бір мақала жазды, құрылтайға қатысты. Марқұм Геральдерге 2 күннен бір парақшаларда шығып отыр ғой осы. Қазақты өлтірген надандық пен намыссыздық. Сол себептен сондай ауыр сөз болса да, ол кісі өзі неміс болса да жүрегінен қазақ деп сөйтті. Сол кісілердің насихаттарына қарағанда мен ойлаймын, неге басқа өзге ұлт этностарды бізге насихат жасау керек? Біз оларды насихаттап қазақ тілін үйретуге тартуымыз керек. Сол себеп сондайларды оқығанда, естігенде намыстанамын. Енді институт бітіріп дипломды адам болу қажет емес. Ел, қазақ елі, қазақ тілсіз, қазақ ұлты, бүгінгі тәуелсіздік Қазақстан, қазақ тілсіз ол ел емес, жұрт емес. Біздің бірінші қазіргі жастар енді қолдайтын шығар. Мен бүгінгі айтылған сөз Қазақстанның болашақ қазақ тілінде деген әрдайым актуалды. Бүгін де ертең де біздің болашағымыз жоқ, тілсіз. Сол себептен жас бірінші енді үлкен болуға айтсам, біз енді біліп кетіп бара жатқан. Екіншісі, жастар тырысып жатыр. Өзім қуанатыным қазіргі айтыстарда, мектептерде оқып жатқан балалар. Содан кейін қазіргі көп сайыстарда біздің жас балалар қатысып мәртебелі орындарға ие болып жатыр. Соларды көргенде тағы қуанам. Алдымызда болашақ бар, тілдің болашағы бар. Жастарымыз өсіп келе жатқандар лайық осындай елде өмір сүруге, тәуелсіз еліміз. Сол себептен әлі жұмыс бар, жұмыс жасау керек. Енді өкінішке орай қазір тілдерді дамыту басқармалары мәдениет саласына қосылып, архив саласына кішкене екі талдың арасында қысылған маса сияқты. Тілдерді дамыту басқармалары дербес мемлекеттік орган болуы тиіс. Ол енді уақыт өтіп, тағы да құрылады деген менің ойым бар. Үмітім бар. Неге десеңіз, 2 күн бұрын Атырау тілдерді дамыту басқармасы мәдениет саласы. Сол біртіндеп барлық басқармалар жабылып, мәдениет саласына қосылуда. Ал мәдениет саласын алсақ, мәдениет саласы өте үлкен бір сала. Оның ішінде театр бар, музей бар, ескерткіштер бар, және кітапханалар бар. Өте олардың жұмыстары тілсіз де
өте жауапты, ауқымды жұмыс. Ал біздің осылай қоса енді 5-6 облыстарда дербес орган болып қалды. Мемлекеттік орган болып Алматы облысы, сосын Ақтөбе облысы, Маңғыстауда болса да, 5-6 Астана қаласында, Нұр Сұлтан қаласында дербес орган. Сол себептен қашан бір уақыт келеді, тағы да осылай мемлекеттік орган құрылғанда алдымызда тұрған үлкен жобаны бөлім болып, бір бөлім болып, екі бөлім болып жүзеге асыру мүмкін емес. Латынды енгізу. Латынды енгізу мүмкін мәселе. 2023 жылға дейін 20 мыңнан латынға жазуға үйренген бір жоспар түсіп, соны әріптестерім талқылап, өздерінің наразылығын білдіріп жатыр. Әлі ортада ереже жоқ, бекітілген жоқ. Қалай деп? Қалай біз үйретеміз, қай әліпбимен үйретеміз, 20 мың адамды ең бір үйретуді әліпбиге қолмен қолымыз келеді. Сол себептен алды жұмыстарды қазіргі мәдениет басқармасының құрамында отырған бөліміміз жылдан азайып жатыр. Насихаттау мәселесі бар ортада. Сонымен менің ойымша осы мәселеге мән беретін уақыт керек. Бәрекелді. Енді біздің осы жүздесуіміздің жалпы форматына сәйкес кездесудің соңына қарай бір қысқа нұсқа сұрақтар қойсақ деп отырмыз. Соған иә немесе жоқ, немесе қысқаша түрде жауап берсеңіз. Енді жалпы жалақы алған кезде, басқа да уақыттарда банкоматтан ақша шешкен кезде қай тілді таңдайсыз? Қазақшасын. Міндетті түрде. Дүкенге кірсеңіз, сатушымен қай тілде сөйлесесіз? Екі тілде сөйлесем. Екі тілде. Ең бірінші әуелі қазақша амандасасыз. Иә, қазақша, қазақтардың өзі көбінде маған орысша жауап беріп тұрады. Сол кезде мына дәріханаларда, дүкендерде кішкене сөзге келіп қалатын жағдайда. Енді бүгін кітапханада жүздесуде отырмыз. Өзіңіздің жақсы көретін, жаныңызға жақын, жиі оқитын бір 3 кітабыңызды атап берсеңіз, немесе 3 автордың шығармаларын айтсаңыз. Енді кезінде әуезовтің Абай жолын орысша оқыған болатынбыз. Енді соны қазақша оқуға деп ден қойып отырсыз. Содан кейін Мәшік Рысқат атамыздың бір 10 шақты кітабы бар. Соның 3-ші томын бастап қойдым. Енді өте терең ойлы, оқуға да кішкене қиындық бар. Оны бір оқып түсінетін, екі оқығаннан кейін ғана түсінетін. Сондай бір мағынасы. Жақсы. Енді қазақтың тілі бай тіл деп мақтанып жатамыз. Әлемдегі ең бір шұрайлы тілдердің алдыңғы қатарынан орын алады дейміз. Сіз үшін қазақтың қай сөзі немесе қандай бір мақал мәтелі жаныңызға жақын? Осы міне әрдайым қолданып жүретін басқа тілдің бәрі өз тілімді құрметтейік. Бірінші өз тілімізді құрметтейік, өз тілімізді үйренейік, білейік. Содан кейін басқа тілдерді оқуға әр адамның өз еркі. Бәрекелді. Сәуле Жапарқызы, алтын уақытыңызды бөліп біздің жүздесуімізге келгеніңізге, тіл мәселесіндегі айтулы дүниелерді тәжірибелі маман ретінде, білікті басшы ретінде, тілдің жанашыры ретінде бізге тарқатып айтып бергеніңізге көптен көп рахмет. Өміріңіз жемісті болсын. Ары қарай да қоғаммен етене байланысып, жақсы елді елең еткізетін еселі еңбектерді жасай беріңіз, табыс тілеймін. Қадірменді көрермен қауым, бүгін біз әдеттегідей өздеріңізбен тағы да бір мемлекеттік тілдің айналасында жақсы бір әңгіме өрбіттік. Келесі жұмада жүздескенше аман сау болыңыздар.